Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Ақштың Мэриленд штатында атыс болып, үш адам көз жұмды, тағы бір кісі жарақат алды. Оқиға Смитсбург қаласындағы бетон шығаратын зауытта болған. Полицейлер күдіктіні қолға түсірген. Әзірге оның аты-жөні жарияланбай отыр. Және оның мұндай әрекетке не үшін барғаны да белгісіз. Соңғы уақыттарда Құрама штаттарда осындай қайғылы оқиғалар жиілеп кетті. Билік қару ұстауға бақылауды күшейтпек. Кеше Конгресстің өкілдер палатасы осындай заң жобасын қабылдады. Қарулы қақтығыс басталғалы 7 миллионнан астам украиналық шетелге босып кеткен. Бұл мәліметті Біріккен Ұлттар ұйымының босқындар ісі жөніндегі жоғарғы комиссарының басқармасы таратты. Өз елінің бас сауғалап қашқандардың көбі Польшадан пана тапқан. Ал жалпы Еуропа елдерінде босқын мәртебесін шамамен 5 миллион адам алған. Олардың дені әйелдер мен балалар. Естеріңізге сала кетейін, Украина билігі 60 жасқа дейінгі азаматтарды елден шығармайды. Өйткені олар әскерге шақырылуы мүмкін. Ақтөбеде жол салатын компания жұмысшылары бірнеше ай қатарынан жалақы ала алмай келеді. Маңдай термен тапқан нәпақасына зар боп жүрген жандар ел үкіметіне ашқат жолдаған. Олардың айтуынша, зерттестік басшылығы шамамен 4,5 миллион теңге қарыздар. Бұдан бөлек соңғы 3 жыл бойы зейнетақы қорына төлем жасалмаған. Алайда жұмысшылар арнамыздың тілшілерімен жүздесіп, сұхбат беруден бас тартты. Ал облыстық еңбек инспекциясы өкілдері болса, бұл мәселеге қатысты тексерудің қорытындысы шыққандығын мәлімдеді. Қазір іс сот орындаушыларының құзыретінде. Дер кезінде жалақы төлемеген мекеме басшылығына айыппұл салынған. Ұжымдық бірнеше арыз келіп түсті. Сол ұжымдық арыздың тексеру мақсатында мемлекеттік еңбек инспекторы екі рет әкімшілік іс қозғап, 14 қызметкерге тиесілі 4 миллион 509 мың теңгені өндіру бойынша нұсқама берді. Қазіргі таңда сол нұсқаманы мәжбүрлеп орындату жөнінде жеке сот органдарына жіберілді. Жекеменшік балабақшалар мемлекеттік лицензиялауды енгізуге қарсы. Мұндай шешім мектепке дейінгі білім берудің сапасын арттырмайды, керісінше олардың аяғына тұсау болады дейді. Білім және ғылым министрлігі берген мәліметтерге сүйенсек, қазірдің өзінде елімізде 4000-ға жуық тәрбиеші тапшы. Сол себепті бұл ұйымдарды қыспаққа ала бермей, педагогтардың әлеуметтік жағдайын жақсартып, біліктілігін шыңдауға мүмкіндік беру қажет дейді сала мамандары. Ал жауапты ведомство лицензияны талап ету арқылы соңғы кезде балабақшалардағы бүлдіршіндерді ұрып-соғу деректерін тыймақ. Тараптардың бұл мәселеге қатысты көзқарасын әріптесім Дариға Тәшенова біліп қайтты. Лейла Көленова өзінің бірінші балабақшасын 2005 жылы ашқан. 17 жыл қызмет етіп келе жатқан маман саладағы барлық түйткілден хабардар. Тәжірибесі мол болғандықтан жекеменшік балабақшаларда лицензиялау қандай да бір нәтиже беретіне Лейла күмәнмен қарайды. Оның айтуынша, бүлдіршіндерді ұрып-соғу деректері мемлекеттік мекемелерде де жиі тіркеледі. Көбіне оған тәрбиешінің психологиялық эмоционалдық күйі ықпал етеді. Мұндай шешімдерді қабылдамас бұрын мектепке дейінгі білім беру сапасының неліктен нашарлағанын анықтау керек. Қараңызшы, қазір жастар бұл мамандыққа келгісі келмейді. Оқуын бітірсе де басқа жерге орналасуға тырысады. Жеке балабақшада істейтін педагогтарда ешқандай әлеуметтік кепілдік жоқ. Білім және ғылым министрлігі олардың біліктілігін көтеру үшін тегін курстар ұйымдастырмайды. Тәрбиешілерге денсаулығын жақсарту мақсатында демалыс орындарына жолдама берілмейді. Ал мемлекеттік балабақшада мұның бәрі қарастырылған. Әрине, біздегі мамандар осындай әділетсіздікке шыдамай кетеді. Әр балабақшаға ең жоғарғы санаттағы педагогтар саны 25%-ке тең болу керек деген талап қойылған. Алайда жеке ұйымдардың басым бөлігі бұл көрсеткішке қол жеткізе алмай отыр. Ал жауапты ведомство өкілдері болса, лицензиялау арқылы барлық мәселе шешімін тауып, бүлдіршіндердің қауіпсіздігі қамтамасыз етіледі деген ойда. Білім және ғылым министрлігі осыдан 2 жыл бұрын жеке балабақшаларда лицензиялауды қолға алуды жөн көрді. Бірақ сол кезде ұлттық кәсіпкерлер палатасы бұл бастамаға қарсылық танытты. Кейін ведомство ең болмағанда мемлекеттік аттестаттау өткізуге талпынып, алған нәтижелері көңіл көншітпейтінін хабарлады. Соған негізделген министрлік алдағы уақытта лицензиялауды енгізіп, балабақшаларға қойылатын талапты қалай дегенмен де күшейтпек. Қазіргі таңда бізде министрлікке, сонымен қатар өзіміздің жергілікті жердегі департаменттерге де өте шағымдар көп келіп түсуде осы қызметтеріне байланысты. Сондықтан да бұны қайтару мәселесі
қарастырылуда. Аттестаттаудың процедурасын тағы да күшейту. Сонымен қатар педагогтардың әлеуметтік жаңағы өзінің сапалық көрсеткіштерін жалпы педагогтарды мына балабақшаларға мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту бойынша бағыты бойынша педагогикалық жоғары оқу орындарындағы оқу бағдарламаларында жаңарту. Білім және ғылым министрлігі өкілдерінің айтуынша лицензиялау процесі бүгін ертең енгізілмейді. Жақын арада арнайы жұмыс тобы құрылып талқылау басталады. Оған жекеменшік балабақша иелері де кіреді. Егер бұл кездесуде шешім қабылданса, жаңа ұсыныстар парламент қарауына жіберіледі. Лицензирование как таковое само не решает вопроса. Лицензиялау мектепке дейінгі білім беру сапасын арттыруға ықпал ете алмайды. Оны тек жаңа балабақша ашылған кезде ғана қолдануға болады. Ал бұрыннан істеп келе жатқан ұйымдар үшін оның қажеті жоқ. Аттестаттаудың өзі жеткілікті. Сол себепті қазір жеке балабақша иелері бұл процедураға неге қарсы шығып жатқанын түсінуге болады. Біз барлық тараптың пікірін тыңдап, оны ескереміз. Егер балабақшаларда лицензиялау енгізілсе, білім және ғылым министрлігі бұл процесті ашық жүргізуге уәде берді. Яғни, құжатты тапсырған адам оны қабылдайтын маманмен кездеспейді. Соның арқасында сыбайлас жемқорлыққа жол берілмейді. Дариға Ташанова, Нұрғали Мамырбаев, Аят Дүсенбаев, Марат Диханбаев және Ернар Нысанбай, Хабар 24. Жаңа туристік маусым ескі проблема. Биыл Алакөлге көлікпен бару тағы да мұң болып тұр. Өйткені Өскемен Талдықорған жолының құрылысы әлі бітпеді. Қазір елдің шығысында туристік маусым әніміне басталғалы тұр. Барлық демалыс базалары соңғы дайындықтарын жасап жатыр. Алайда шешілмей жатқан мәселе көп. Үржардың жолы үрей далада жаз сайын жөнделіп кетер деген Өскемен Талдықорғанның 454 шақырымы әлі аяқталмады. Аяқталатын түрі де көрінбейді. Тіпті күн жылынғалы бергі 3-4 ай бойына мүлдем жұмыс жүрмеген. Сәуір айында сол өңірге барып келген біздің түсірілім тобы да осыған куә болып еді. Басқасын қойып 66 шақырымдық айналма жол біткенше көлік те ішіндегілер де әбден титықтайды. Пробил глушитель. Семейден бері 6 сағат жүріп келемін, өнбей жатыр. Көліктен көлік қалған жоқ, қашан жететінімді өзім де білмеймін. Жауапты сала мамандардың уәжі белгілі. Құрылыс материалдары қымбаттап, жұмысты тоқыратып тастаған. Биыл бұл жоба қолданысқа берілу керек еді жоспар бойынша, бірақ та елде жол құрылыс материалдары екі есе қымбаттап кеткендіктен мердігер компанияның қауқары жетпей қалды. Енді бас мердігер компания сол мердігер ұйымды тауып, жұмысты әрі қарай жалғастырмақ. Әзірге Қазавтодор мекемесі айналма жол арқылы жолаушыларға ыңғайлы жағдай жасауға жауаптым, бірақ олар да дизель отының 3 есе қымбаттауына орай жұмыстарын уақытылы бастай алмай қалды. Сондықтан енді Алакөлде демалам деушілер жайлы жетем десе темір жолмен немесе әуе жолына ғана үміт арта алады. Пойыз ендігі жүріп жатыр, ұшақ алдағы 10 күн ішінде қатынауы тиіс. Қатонқорғай ауданында да туристік маусымға қызу әзірлік. Биыл 100 мың адам келеді деген болжам бар. Сондықтан ерекше демалыс орындарының қатары артуда. Мәселен, өлкеде жыл бойына жұмыс істейтін таза ағаштан ғана тұрғызылған экобаза ашылды. Алыстағы біздің ағайындардың бәрі осы жерге келіп, елімізді көріп, жерімізді көріп, біз енді қайткенмен әлде де дайын емеспіз. Оның үшін адамды бірден күтіп алуға, оны шығарып салуға, оның бәрі уақыт, оның бәрі қызмет. Содан кейін біз шешім осындай қабылдадық. Салатын болсақ, жыл 12 ай жұмыс істейтін кезеңді санайық деп. Жыл бойына жұмыс істейтін кешендер көбейсе, бұл маңдағы жұмыстық мәселесі де шешілер еді, дейді. Осында бригадир болып жүрген Болатбек Қайсанов. Айтуынша, туған өлкесінің тартымдылығына сөз жоқ, бірақ шешілмей жатқан түйін көп. Соның ең үлкені интернеттің жоқтығы. WhatsApp-ыңызға бір фото сурет келетін болса, соны сіз де аша алмайсыз. Өйткені интернет жоқ. Қағаз жүзінде болса болу керек. Ал бұлай іс жүзінде өздеріңіз көріп тұрсыздар, қазір қоссаңыз да интернет әлде жоқ. Қонақ сынақш келеді. Қатонқорғайдың табиғатына таңырқай қараған туристер инфрақұрылымның соның ішінде жолдың нашарлығын байқапты. Мұнда Алтай ауданын басып өтетін серпантин жолды қысқарту жобасы да аяқсыз қалды. Тек қана осы жол жағынан болса, инфрақұрылым жағынан. Мен өзім 8 жыл шетелде тұрып келдім. Ол жақта инфраструктура жағынан өте жаңа мен Қытайда тұрдым. Қытайда внутренний туризм өте жақсы дамыған.
Ол неге? Біріншіден ол жолдары өте удобный. Екіншіден қай жерге барсаңыз да, жолдары, туалеттері болсын удобный болады. Аймақ басшысының айтуынша ауданда өткен жылы 11 елді мекенге ұялы байланыс орнатылған. Биыл бұл жұмыс қайта жалғасып, кемшін тұстар ескерілмек. Ал жол бойынша Берелге және Рахман бұлақтарына қатысты ондаған шақырым жөнделетін болады. Берел қорымы соған 10 шақырым Берел ауылынан биыл жол толықтай асфальт төселініп, және жаңа жол болатын болады. Алтынбел ауылынан бастап Солдат ауылына дейін. Енді ол мына былай айтқанда 30 жылдан бойы жаңа мына ағымдағы ғана жамау жұмыстарын ғана жүргізген болатын, ал жаңадан қайта төсел жұмыстар болған жоқ болатын. Сол жұмыстар міне биылғы жылы ретмен уақыты да жетті. Биыл жаңадан бетіне жаңа асфальт салынатын болады. Сонымен туристік әлеует мықты болғанмен әлеуметті толғандырған мәселе көп. Жол мен интернеттен бөлек трасса бойындағы дәретханалардың аздығы да, кадр мәселесі де өзекті. Ыстық маусымы 2 айға ғана созылатын аймақтағы демалыс базаларына жұмыс істейтін адам табу да қиын, дейді мамандар. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Берік Жобалайұлы, Шығыс Қазақстаннан, хабар 24. Түркістандағы Қожа Ахмет Ясауи кесенесіне қауіп төніп тұр ма? Ел арасында тарихи кешен маңын жасанда абаттандырудың салдарынан кесене қабырғалары ылғал тартып, күмбездің беткі қабаты қопси бастаған деген пікірлер айтылып қалады. Бұл қаншалықты шындыққа жанасады? Мамандар не дейді? Тілші материалында. Кесене туралы әр түрлі алып қашпа әңгімелер бұрыннан бар. Алайда мамандар соңғы 10 жыл көлемінде қабырғалар тұзданып, төбесінде дымқылдақтар пайда болған айтады. Оның нақты себебін әлі ешкім толық зерттеп көрмеген. Сондықтан ғалымдар тарихи ескерткішті сақтап қалу үшін шұғыл шара қолданып, ғылыми түрде зерделі жұмыстарын жүргізу қажет дейді. Ғалымдар сол бақылаудың нәтижесінде қорытынды шығарып қана біз мына проблемалардың бәрінен құтыла аламыз. Ал оған дейін ғылыми негіздегі ауқымды жұмыс атқарылмаса, біз әңгіме деңгейінен аспаймыз. Біреулер оны абаттандыру жұмыстан көреді, біреулер тағы басқа себептерден көреді, біреулер оны терістеп атады. Бізге осы даудың бәрін нүктесін қою үшін арнайы түрде маманданған кәсіби мамандар осының мәселесімен түбегейлі айналысу керек. Кесене салынғалы бері қаншама аласапыран замандарды бастан өткерді. Оған табиғаттың тосын мінезі жаңбыр мен желді қосыңыз. Мүмкін іргетасы отырып, қабырғалар қисайғанда шығар. Соның барлығы толық зерттеуді қажет етеді, дейді мамандар. Сонда ғана ылғалдың қайдан келгенін білуге болатынын айтады. Ылғалдана берсе, ол ылғал басым бола берген сайын ол жеп қояды. Кірпішті мүжіледі. Кірпіш мүжілгеннен кейін ол қабырға болады, құлап атады. Тұзда көбейсе солай, ыдыратады бәрін, шашыратып құрылымын бұзады. Сау тұрған дүниені ыдыратып жібереді тұз. Сондықтан бұл кәдімгідей мүжілу қаупі бар, құлау қаупі бар. Әрине ол қауіпті жоққа шығармаймыз. Егер біз бұған мән беріп кәдімгі амалын қолдамасақ, түптердің түбінде бұл үлкен қауіп. Мұражай басшысының айтуынша, мәдениет және спорт министрлігі бұл мәселеден хабардар. Қазірдің өзінде бірқатар ғылыми жұмыстар қолға алынған. Ал ай соңында кесенені түбегейлі тексеру үшін Түркістанға шетелдік мамандар шақыру жоспарланып отыр. Осы уақытқа дейін ортағасырлық сәулет өнерінің жауһары саналатын Қожа Ахмет Ясауи кесенесін көруге келетін туристердің саны артпаса кеміген емес. Біз енді Ақтөбеден келіп тұрмыз, мынау бірінші рет көреміз кесенені. Бәрі мақтағасын келіп қарайын деп отырғанда қалайша екен, қазір көреміз енді. Соңғы жылдары туризм жақсы дамып жатыр ғой. Соның бірі осы Түркістан қаласы деп естігеннен кейін балдар демалысқа шығып, өзіміз демалысқа шығып, осы жолдасшықтар бәріміз басымыз қосылып осында келіп жатқан жайымыз бар. Соның ішінде ең киелі жер Қожа Ахмет Ясауи кесенесі, соған қазір келе жатырық. Жақсы, риза болып жатырық. Зиярат қылуға келдік. Міне енді қайтып барамыз, енді қайтамыз енді Ташкентке. 3-4 жыл болды келмегенімізге. Бәрі жақсы сақталып қалған. Түркістан облысына саяхаттап келгендердің барлығы міндетті түрде Түркістанға соғып, Қожа Ахмет Ясауи кесенесіне зиярат жасамай кетпейді. Өткен жылы өңірге 1 миллионға жуық мейман келсе, биыл 1,5 миллион саяхатшы келеді деп күтілуде. Сондықтан дала сәулет өнерінің жауһар туындысы қашанда жұрттың назарында, ал оны тыңғылықты зерттеп, зерделеу кезек күттірмейтін мәселе. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістаннан. Солтүстік Қазақстан облысында ресейлік құтқарушылармен бірге оқу жаттығу жиыны өтті. Оған шекаралас Түмен, Қорған облыстарының қызметкерлері де қатысып, өрт кезіндегі тәжірибелерімен бөлісті. Екі елдің мамандары кең далада жанған отпен арпалысып, дайындықтарын пысықтап алды. Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Міне күннің ыстығынан тағы да
Kurgak şöp tutanıp, dala örtenip jatır. Kazır tötenşe jağdaylar kizmetkerleri kelip, aynalanı jırtıp, tilsiz jaumen barınşa küresip jatır. Дала өрті оқу жаттығу жиыны үшін салынған саяжай үйлеріне де тиді. Құтқарушылар тез арада тұрғындарды көшіріп, тілсіз жауды дер кезінде сөндіріп үлгерді. Осы өрттің кесірінен 4 дача жанды, және де шөп жанды 1 гектардай. Осы өрттің кесірінен 4 дача жойылды, өртті сөндірдік, ликвидациясы болды. Ресей шекарасы өрт болған жерден алыс емес. Осындай ыстық күні жанған от лезде күш алып құтқарушыларға дес бермеуі мүмкін. Сондықтан оқу-жаттығу жиынына көрші елдің мамандары да келіп қатысты. Пожароопасная обстановка и у вас в стране, и у нас в стране. Дала өртінің қаупі екі елде де бар. Биыл Түмен облысында күрделі жағдай болды. Ал Омбы облысында күніне 2,5 мың термонүктеге дейін тіркелді. Әзірге өз күшіміз жетеді, бірақ қиын сәтте бір-бірімізге көмектесуіміз керек. На учение сегодня задействовано у нас. Оқу жаттығу жиынына 25 техника мен 67 құтқарушы қатысып жатыр. Бүгінгі таңда ресейлік әріптестерімізбен тығыз қарым-қатынас орнатылған. Біздің мамандар бейне байланыс арқылы күн сайын ақпарат алмасып тұрады. Биыл өңірде 24 дала өрті болды. Әсіресе сәуір-мамыр айларында күн ысып, құтқарушылар дамыл таппады. Сондықтан осындай жиындардың маңызы зор дейді олар. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, Хабар 24. Сеул тұрғындары үшін өздігінен жүретін такси қызметі қолжетімді болды. Әзірге автономды көлік қызметін барлығы бірдей пайдалана алмайды, бірақ күзге дейін Кореяның кез келген тұрғыны мұндай көлікке тапсырыс бере алады. Заманауи таксидің алғашқы жолаушыларының қатарында біздің Сеулдегі меншікті тілшіміз Владислав Цой да болды. Жүргізушісіз таксидің алғашқы жолаушысы көлік министрі мен Сеул басшысы болды. Виптердің қауіпсіздігі үшін жүргізушіні отырғызды, бірақ ол іш жүзінде түймелерді баспады. Автономды таксиде жүргізушінің көзі мен құлағы камера, көліктің ішінде беріліс құрабы жоқ. Ал дисплейде таксидің алды мен артындағы қозғалыс туралы барлық қажетті ақпарат бар. Жаңа технологиялар әйгіліп сай әнімен танымал Каннам аймағында көрсетілді. Бұл көшелер Кореядағы кептеліс ең көп кездесетін даңғылдың бірі. Бірақ жасанды интеллект тәжірибелі жүргізушіден кем емес, өйткені оған 26 жолға орнатылған құрылғылар көмектеседі. Сондықтан жүргізушісіз машина жаяу жүргіншілерді және бағдаршам түстерін сезеді. Бір жолақтан екінші жолаққа ауыса алады. Такси кептеліс туралы ақпарат алып, бағыт бойынша ең тез жолмен барады. Өзін-өзі басқаратын машиналармен айналысатын компаниялар 24-ші жылға дейін 4 деңгейдегі өзін-өзі басқаратын көліктерді сатуға қажетті стандарттарға сай болады. Біз спутникті байланыс, үшті карталар сияқты инфрақұрылымды белсенді түрде кеңейтуді жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар автономды көліктермен апат болған жағдайда қолданылатын сақтандыру жауапкершілігі стандарттарын дайындаймыз. Жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерге қолайсыздық тудырмас үшін такси жұмыс күндері сағат 10-нан 16-ға дейін жұмыс істейді. Өйткені бұл уақытта кептеліс аз. Таксиге 3 жолаушы отыра алады. Жүргізушісіз көлікке қосымша арқылы тапсырыс беруге болады. Төлемақы онлайн режимінде төленеді. Әзірге бұл қызмет тегін. Әзірге екі такси ғана жүреді. Үкімет 2025 жылға қарай автобустармен қамтамасыз етуге тырысады. Ал 2030 жылға қарай Кореяның кез келген жерінде жүргізушісіз таксиге тапсырыс беруге болады деп жоспарлап отырмыз. Келесі жылы автономды такси аймағы 2 есеге артады. Жүргізушісі жоқ көліктер ұзындығы 49 шақырымға жоқ жолдарда жүреді. Алдағы 3 жылда интеллектуалды көлік жүйесін дамытуға Кореяда шамамен 876 миллион доллар жұмсайды. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шарылымдарда қайта жүздескенше аман болыңыздар.